Сондық жаңалық. Жамбыл облысында жеке кәсіпкер қорымды сүріп, бірнеше коммерциялық нысан салып жатыр. Ал қиратылып жатқан қорымдарға туған туыс, бауырларын жерлеген тұрғындар бизнесменнің ісіне қарсы. Ашулы халық бейіттерді бұзып, бизнес жасамақ болған жер иесіне құрылыс жұмыстарын тоқтатсын деген талап қойды. Тастақ тұрғындары ет жақындары жерленген зиратты сүріп, орнына дәмхана, көлік жөндеу орталығын соғып жатқан кәсіпкердің ісіне қарсылықтарын білдіріп жатыр. Олар бүгінгі күнге дейін қорымның қиратылып жатқанын білмедік дейді. Ал көктем салып, әруаққа құран бағыштап, бейтін тазалауға барғанда сұмдық оқығанын куәсі болғандарын айтады. Айтуларынша, әлдекім ауыр техникамен бірнеше бейтті құлатып тегістеген. Тіпті бірін қоршаудың қадасын қадау үшін қазып тастаған көрінеді. Содан соң бірден кәсіпкерді тауып, құрылысты тоқтат деп талап қойған. Тіршілік жасап жатқан кезде адамның сүйегі шықса, анау мынау болса не істейсіңдер дедік. Олар кәдімгідей жинап аламыз да қайтадан адам баспайтын жерге жерлей саламыз дейді Тараз қаласының тұрғыны Майқа Кеншінов. Олар түнде келіп істейді, күнде істемейді, ешкім жоқта дей келіп істейді. Мына жерде келіп қоршап, қорымның барын құртып үйіп тастаған дейді Тараз қаласының тұрғыны Кемелбек Рысбеков. Тұрғындардың айтуынша, бұл қорымға 100 жылдай болған, бірақ аумағы ешқашан қоршалмапты. Ал 90-шы жылдары зираттың тура іргесінде бірнеше кәсіпкерлік нысан бой көтерген. Биыл жеке кәсіпкер өзінің заңды жерін қоршап, қосымша құрылыс бастамақ болғанда осындай дау туып отыр екен. Қазір қорым маңындағы құрылыс тоқтаған. Ал ашулы елдің шағымынан соң әкімдік өкілдері де келіп, кәсіпкерге айыппұл салып кетті. Аталған үш сотық жерге ешқандай құрылыс жұмыстары жүргізілмейді. Ол сол қорымның шекарасына қайтадан алынады, қоршалынады. Ол жерде ешқандай құрылыс жұмыстары жүрмейтін болады дейді Тараз қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысы Біржан Башанов. Ал қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысы қорымға берілген жер кәсіпкерден алынады деп сендірді. Яғни алдағы уақытта кәсіпкерлік нысан соғуға бөлек жер берілмекші. Ал бірнеше зираттың сүріліп кетуіне қосымша құрылыс бастаған кәсіпкер жауапты ма, әлде жерді бөліп берген әкімдік пе? Белгісіз. Құрметті көрермен, өлі раз болмай, тірі байымас дейді. Осындай сұмдық жағдайға кімді кінәлауға болады? Әкімдік пе, әлде ақшаны көздеген кәсіпкер ме? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.